Өзгеде ақпараттар Алматы аулада ойнап жүрген жерінен жоғалған бүлдіршін әлі табылар емес. 4 жасқа енді толатын ұлды іздеуге қаптаған полиция мен ерікті кірсе де нәтиже жоқ. Тіпті Арсен Көмековті көрген тірі жан болмай тұр. Ойын баласы 5 күн бұрын үйінің қасында қараусы жүріп қапыда із-түзсіз кетіпті. Толығырақ келесі бейне материалда. Анасы баласын сағынып іш құса, әжесі немересін құшағына алуға зар. Өзегі өртенген өзге жақындары да Әрсенді уайымдап күні-түні осында жүр. Бірақ әзірге оларға бар жұбаныш, қолда бар бүлдіршіннің суреті болып тұр. 4 жасқа енді толатын баладан жақындары өткен бейсенбіде көз жазып қалған. Сол күні Әрсен мына жерде алаңсыз ойнап жүріпті, әрі үлкендердің қарауынсыз болған екен. Міне осымен 5-ші күн баладан ешқандай хабар жоқ. Аядай болса да жалдамалы үйде 8 адам тұрып жатқан. Өкініштісі сол, әлі есі кірмеген Әрсенді ешкім бақыламапты. Ал анасы жұмыста болғанын айтады. Ылғи алдынан жүгіріп шығатын ұлы сол күні күлімде күтіп алмағанда жанардың көңілінде күдік пайда болған. Осы жерде мама деп алдынан жүгіріп шығатын. Осында келген кезде ешқандай хабар жоқ. Мен бір жағынан қорқам. Ал көрші көлем анасы ұлына тым салғырт қарады деп отыр. Қалай болғанда да қазіргі мақсат бүлдіршінді аман есен табу. 5 күн бойы бір хабар болмай жақындарының ойы сансаққа кетіп отыр. Оны біреулер ұстап отыр деген болжамдары да бар. Кім ұстап отырса да мына баламызды қайтарып әкетпесе болды. Біз тілде тигізбейміз, заң орнына да жазбаймыз. Баламыз үшін бар ғой. Неғұрлым біздің ортамызға келсе болды баламыздың аман есен. Ал полицейлер ең алдымен құдықтарымен жақын жердегі өзен жағалауын қарап шыққан. Әрі үй-үйді аралап сұрастырып жүр. Үсті-сіз кеткен олдың суреті де жан жаққа ілінуде. 120-ға жуық полиция қызметкерлері баланы іздеуге жұмылдырылды. Қазіргі таңда Шаңырақ ықшамауданына шекаралас басқа да ықшамаудандар тексеруге алынды. Бейне камералардың жазбалары да толығымен талданып жатыр. Іздеуге еріктілер тіпті кинологтар да атсалысып жатыр. Ал тума-туыс үміттерін үзбейді. Қазір оларға Әрсен туралы кез келген ақпарат маңызды. Сондықтан баланы көргендер не ол туралы естігендер болса, тез арада хабар беруін өтінуде. Нұргүл Нұрланқызы, Жақсылық Тілепберген, КТК, Алматы.